Ой, бля, қайсы бақырып жатқан? Кешек бәрі бар. Е, Бекіш, қалайсың, ей, жақсымысың? Ей, ақырын сөйлесейші. Қалайсың? Жақсы, өзің қалай? Е, Бекіш, қарасай. Өзім магазин аштым ғой мен, қарасай. Е, житель, қалайсың? Е? Жақсы, өзің қалай? Е, жақсы, жақсы, қарасай, менде мына жақта новый мороженое келді, алсай. Кетші, мына заттарын пихать ете берме, китайский. Соны айтамын, ё-моё. Е, мынау сен жындысың ба, қайдағы китайский зат? Қарасай, мороженое бар, неше түрлі киім бар, міне қатынына, қыздарына киім аласың, е, житель, берге. Күте тұршы. Қара, очки бар. Сен неге менікінен ұрлап алғансың? Нені? Дәл мен магазиндегі заттарды алып алғансың ғой сен. Басқа бірдеңе сатсайшы. Қумашы. Е, Бекіш, мен мына ұрлап отқанын көрдім бағана. Е, мынау жынды ма? Ё-моё, Е, ұятсыз. Күтпасайшы, жителі, өтірік Е, айтпасайшы. маш. Е, сен өтірік айтпасайшы. Мәссаған. Ё-моё. Бля, ренжідім саған. Е, мынау сенің магазинің ба не, Бекіш? Енді басқа кімдікі, мен тұрмын ғой. Қой, е. Иә? Ё-моё, мына жақта шетінде тұрған екен заттар, кішкене алып өзімнің бутигіме салып едім ғой. Тупой. Е, жақсы. Подарок болсын саған. Ё-моё. Жарайды, рахмет, мә, осы сен болмаса вообще сауда жүрмей жатыр ғой. Е, кесе Бекіш, зат алсай менен мына жақтан, қара. Мына жақта мороженое бар, шоколад бар, сүтпен бар, қайсымен аласың? Ай, коланың дәмімен. Кола дәмімен ба? Мхм. Е, ондай О, жоқ. мынаны қара, е. Сен Е, үйің мынау ба? менің үйім ғой, е? Қашан үй болғансың, е, пысық елдерім. Кірші, давай, аш. Е, сауда деген жүріп тұр ғой қазір деген. Ё-моё, кір үйге. Қара, в общем, мынау менің үйім, Бекіш, мынау менің төсегім, конкретно мына төсек жұп-жұмсақ, білесің ба, сонда сен. Маған бәрібір. Неғып екі хал ең қойғансың, топас? Мә саған Енді подарок. қарным ашады ғой. Жынды ма? Мә саған подарок. Қара еще. Аквапарк, аквапарк деппін ғой, в общем. Неше түрлі заттар бар менде. Сағатты қара, швейцарский, а так. Бар ғой. Аквапарк жынды екен. Аквариум шығар, может. Аквапарк. Кеттік ал, в общем, мынау менің үйім, а так ше, үйімнің дәл қасымда осындай саудам жүріп тұрады, а так, Е? жителдер, міне. Мына жерде білесің бе, түрме тұрды ғой, құдықтың астында. Құдықтың астында? Иә, мына жер құдық тұрды, оның астында түрме старый. Қой, ей! Түсу керек соған. Алып шығу керек. Да, ну. Ё-моё. Ё-моё, қуады екенсің ғой сен де, да? Қайдан білейін мен, мә, саған айтпайсыңдар ма, ертерек жителдер не қарап тұрсыңдар, ей? Үндемейді ғой осындай кезде де. Сол ғой, жұмыс істеп отыр ғой олар. Кеттік, мыналарды жинап алайық. Е, житель, мынаны ала тұрайық, ә, сен. Е, тиіспесеші, заттарыма, е. Қуасың ба, менің үйімнің алдындағы егістік бұл. Қойшы. Иә. Онда неге мына житель әңгіме айтып тұр? Білмеймін, Е, мына шешегі бер бар. жағындағы менің екем, е, мал. Е, ұқпайды екен мен. Е, мына житель ренжіп қалмай ма? Е, бұл комиссия үстіне полицияға барып заявление жазамын. Е, ана кетіп бара жатыр. Е, қумашы. Е, заявление жазып кетіп бара жатыр анау, е. Жаза берсін, менікі деп айтамын, по-любому. Тем более мен саудагер болып ақша көндіріп аламын ғой. Білмеймін енді, Е, абайла күтеді, өзің қарайсың ғой. Мынау қойды, менікі кажется бар ғой. Е, сен сонда шетелдік ұрлап кеттің ба не? Е, ладно, қыз қайтарып беремін. Е, болды, анау қайтып алмайды. Қазір заявление жазуға кетіп қалды, әне ана жақта жоқ уже, житель жоқ. Көрдің ба? Сен мына жақта сүмірейіп, Ой. албырайып жүрген тупик. Өлтіре саламын қазір маған бәрі. Жындысың ба? Ол да біреудің баласы ғой. Ұқпаймын ғой. Бәрібір ма саған? Бәрібір. Менен қорқады ғой сосын. Е, не деген жауыз едің. Сосын қорқып жүреді менен. Е, мына жақта қой жүр ғой, е. Өлтірсей? Мына қойдың етін кес, мә, етін килосын. Біразға сатып шашлык істеуге болады, е. Е, Жүрші. мен идеям ол, е, мен идеям. Тиіспе қойға. Менің қойларым ғой, қуасың ба? А, қойшы. Иә. А, е, мыналар махаббат болып отыр ғой, е, қара, мына жақта не туылды. Кішкентай қозы туылды, құдай. Мыналардың еті тәтті болатын шығар, ә, деп ойнап айтамын. Ет те болмайды олар, енді жаңа туды емес пе? Е, қуасың да сен. Ей, маған главное ақша болса болды ғой. Е, қара, мына коричневый мен ақ не істесе не шығады? Ақша. Е, әппақ мамасы да тартып кетті. Батясы болып қуасың ба? Қоңырдағы. Батясы? Жүре кеттік, Бекші, сен нені көріп кетейік? Нені? Бутигінің ішінде не бар, нешеге сатасың? Жүрсей, көрсетем. Кеттік. Жителдер келіп қапты ғой, жител. Саламатсыз ба, қалайсыз, міне, мына жақта не іздедіңіз? Любой зат бар. Ассалаумағалейкум. Любой, любой. Уағалейкум ассалам. Келіңіз, кіріңіз мына жаққа. Мороженое бола ма маған? Қайға кетіп қалдыңыз? Үйге бар. Ё-моё. Мынау жынды екен ғой мына житель. Мынау заявление жазбақшы болған ғой маған. Өлтірсейін ба? Қойшы. Не, өлтірме, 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 тиіспе оған. Ладно, жүресің, жүрсей. Жайт кеттік. Мына жаққа да бір сатушы қойып қою керек еді. Менікіне қарасай. Ё-ма. Мына кекстерді өзің пісіресің ба? Жоқ, қуасың ба? Бір қатын житель жасап береді. Қатын житель ма? Қатын кәдімгі мұрны салдырап кеткен. Кәдімгі тұрмайды екен. Нешеге істейді ол? Бір кекс бар ғой, мынау пирожный. 500 теңге тұрады. Біреуі. Базар корона. Торт 3000 теңге. Мына морковь килограмм 180 теңге. Мынау мороженое, мынау. Шарикпен сатам бұны. Так, Бекіште морковь 180 теңге болса, мен 170 теңге қылам. Кекс 500 теңге болса, мен 450 теңге қылам. Қателесіп кеттім, 180 емес. Неше? Айтпаймын. Айтпайын дейсің ба? Сатып алған адамдарға айтам. Сатып аласың ба? Бизнесмен деймін. Мә, сатып алсаң, әке ақша. Ақша деген мә, керек емес, менде өзімде толып жатыр морковь. Сату керек оның бәрін. Давай мен сатып аламын. Қаншадан? Мынау сенен ғой, коляскаң ғой, болды, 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 ойнап айтамын. Ұрма, ұрма, Бекші. Иә, осының үстіне кіріп аламын да жүремін мен. Туда-сюда. Сок құйып берейін ба? Сок па? Құйып берсе, давай. Қолыма бер сосын сокты, шеш бер. Ақша берсе маған. Алдымен құйып бер, ақша беремін потом. Жоқ, ақша бер. Алдымен құйып бер. Қатып отыр анау, кеттік. Мұз. Жарайды. Сен құйып берші. А? Шөлдеп бара жатырмын, құйып бер. Жоқ, құймаймын саған. Неге? Жителдерге ғана құямын ғой мен. Килограмм морковь беремін, давай. Жоқ, керек емес. Шөп беремін. А? Шөп беремін. Шөп? Жоқ, керек емес. Сен очки алсай, Бекші, көзіне шөп етіп кигізіп аласың, дұрыс кетеді. Бір теусін сен ба? Ассалаумағалейкум, житель, не іздедіңіз? Қой орнына. Не іздедіңіз? Екі адам келді. Мә, менде сауда жүріп Кетіңдер бар. Ұрмасай мен клиенттерімді. Неме, менен алмайды олар. Не деген жауызсың, не? Ассалаумағалейкум, не іздедіңіз? Кетіңдер. Уағалейкум ассалам. Мына кішкентай бала не ұрып жатыр бізді? Мылтың майда мен. Бізге сол сәбіз керек еді, 3 кило. Сәбіз керек дейді ғой мыналар. Братан, менен алсайшы, менде алып барсам, братан. Как раз дейтін. Килограмм дейтін 50 теңгеден ғой сәбіздер, кет. Кет бар, кет. Аға, мен сізге 40 теңгеден сатам, 40 теңгеден. Менен алыңыздар. Жап жақын ғой, ана алысқа барып кетесіздер. Давайте менен алыңыздар одан да. Ладно. Зато тез қалады, менде көп болады, сосын мен алады. Жайт бірақ, қойшы. Жайт ана жаққа барып ала беріңіздер, Бекіш ренжиді онда маған. Сако. Ау. Жүрсей саған. Бірден көрсем. Не көрсетесің? Жүрсей, жүрсей. Мына жақта мен немен бар ғой, бункерім бар ғой. Түссей. Не бункер мынау? Жүрсей, жүрсей. Ішінде жын нәрсе. Так. Топас, неме өзінше болып менікіне қайталап магазин аша аласың? Бекші, не болды? Мына жаққа не үшін әкелдің мен? Сен сұрап тұрмын, айт давай. Шықпайсың. Оған дейін айт давай. Не керек, не айту керек саған? Неғып менікіне қайталап магазин салып алғансың? Енді маған да ақша табу керек қой, өзім үй салу керек, тамақ алу керек. Бұл ауылда ақша табайық та бізде. Бұл ауылда мен ғана немен болу керек, магазин болу керек. Сен кімсің сонша? Мен ба? Кіммін ба? Я Ахиллес. Топас, қайда кетіп барасың? Ахиллес дейтін ол бекет, ол бойын деп жүрген. А ты кто Эй. такой? Енді сонда не қыл деп отырсың сен маған, мына жердің астына түсіріп? Қазір магазинді көшір басқа жаққа. Қай жаққа көшіремін мен оны? Білмеймін, бәрі маған. Е, сен бүйтсе, одан да сен менің магазин сатып алсай сен. Қуасың ба? Ей, шығарсай. Шық давай, ал. Е, болды, қазір мен сен үстіне заявление жазамын, болды. Е, чертсың ба, Жер. красный. Терпила. Жердің астына кіргізіп, зорлық зомбылық жасады, боқтады деп үстінен мәлімдеме жазамын мен сен, болды. Сен маған ұрсын, боқтадың. Пофиг маған, полицейский мен ағам ғой, білесің бе? Ой. Өзің түрмеге кетейін ғой ана астына. Аты кім? М? Аты кім? Житель. Аты Житл ма? Житель. Житель. Папасы құлағын жасай. Житл дедің сен, не ойнап айтамын. Аты Житель ма? О, ана жақта Е, орла келейін аны. Екі кетеміз. Е, мына бек шығарылышты ғой, мынау қойдан балалар. Неме дейді, мыңқылдап. Кетті. Е, бопты, мен үйіме қайттым. Е, жайды онда. Давай. Ертең сөйлесеміз ана әңгіме жайлы, ұқтың ба? Мә, мусор. Е, е, жайды, бүгінге мен бутик жауып тастай салайын, сауда.